Алматы қаласының қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы жоғары медицина колледжінің нөмір 3-ші клиникалық пәндер циклдық әдістемелік комиссиясы педиатриядағы Мейірбике есті пәнінің оқытушысы Түменбаева Марал Таласбаевна. Бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз балалардағы туберкулездің диагностикасы. Сабақтың мақсаттары білімділік, балалардағы туберкулездің диагностикасы, манту сынамасымен және диаскин тестпен таныстыру, дамытушылық, студенттердің ойлау, есте сақтау қабілетін дамыту, материалдарды қолдана отырып, өз бетінше жауап іздеу, тәрбиелік, топпен жұмыс істеуге ынталандыру, сабаққа қызығушылығын ояту, ситуациялық тапсырманы шешу, жауапкершілікке тәрбиелеу. Туберкулез бұл өкпе және лимфа түйіндердегі ерекше қабыну өзгерістерінің пайда болуымен сипатталатын жұқпалы ауру. Туберкулез адамнан адамға ауа тамшы жолымен таралады. Жөтелгенде немесе түшкіргенде өкпе туберкулезі бар адамдар ауаға туберкулез бактерияларын жаяды. Туберкулез ежелгі жұқпалы аурулардың бірі. Роберт Кох 1882 жылы туберкулез қоздырғышының ашты және бұл жұқпалы ауру екенін дәлелдеді. 20-шы ғасырға дейін туберкулез іс жүзінде емделмейтін болған. Туберкулез әлемдегі ең көп таралған инфекциялардың бірі. Балаларда туберкулезді анықтау үшін манту және диаскин тест қолданады. Манту бұл туберкулинді сынама. Туберкулезді рекомбинантты аллергенді сынама бұл бекітілген атауы диаскин тест. Бұл сынамалардың негізгі ерекшеліктері терішіне туберкулин өте аз мөлшерін немесе туберкулинді рекомбинантты аллергенді енгізіп, тек жергілікті реакцияны шақырумен көрініс береді. Яғни туберкулин өте аз мөлшерін енгізу бұл манту сынамасы, туберкулезді рекомбинантты аллергенді енгізу бұл диаскин тест. Манту сынамасы 1 жастан 15 жасқа дейінгі балаларға жыл сайын жүргізіледі. Кейбір жағдайларда, яғни бала манту сынамасы жылына 2 рет туберкулезбен ауырған науқастармен қатынаста болған балаларға ғана жүргізіледі. Диаскин тест манту сынамасынан кейін туберкулинді сынаманы қайта тексеру мақсатында жүргізіледі. Манту сынамасы мен диаскин тест айырмашылығы. Манту сынамасы 100 жылдан аса белгілі жасырын туберкулезді анықтаудағы ең тиімді әдіс. Тест кей жағдайда жалған, шын нәтиже беруі мүмкін. Себебі ол БСЖ вакцинасына немесе туберкулезді емес микобактерияға реакция көрсетуі мүмкін. Диаскин тест тек туберкулез микобактериясына реакция береді. Нақтылығы 95%-дан жоғары. Бұл әдіс ерекше және қымбат. Соған байланысты балаларды профилактикалық ем тағайындаудағы іріктеу кезінде ғана қолданады. Манту сынамасын өткізу техникасы. Білектің 3-тен 1 бөлігіне 70%-дық спиртпен өңделеді. Туберкулин шприц инесінің келісіндісін жоғары қаратып, терінің жоғарғы қабатына параллельді енгізіледі. Тері ішіне шприц арқалы 0,1 мл ерітінді, яғни 1 мөлшері енгізіледі. Дұрыс жасалған жағдайда теріде лимон қабығы көлемі 7-8 мм диаметрлі папула пайда болады. Манту сынамасы нәтижелерін бағалау. Манту сынамасы нәтижелерін бағалау 72 сағат соң инфильтратты миллиметрмен өлшеу арқылы жүргізіледі. Мөлдір түссіз сызғышпен инфильтрат көлемін өлшейді. Манту сынамасы келесі нәтижелер болу мүмкін. Теріс, сау адамға қатысты нәтиже. Бұл инфильтрат болмаған жағдайда, немесе иненің ізі қалған жағдайда, 0-1 мм аралығында. Келесі манту сынамасының нәтижесі ол күмәнді реакция, инфильтрат мөлшері, яғни папула 2-4,9 мм немесе
инфильтратсыз кез келген көлемдегі гиперемия. Келесі үшінші нәтиже, ол реакция инфильтрат анық, диаметрі 5 мм және одан да жоғары. Келесі төртінші реакция, бұл гиперергиялық деп балаларда инфильтрат көлемін 15 мм және одан жоғары болған жағдайда айтылады. Диаскин тест бұл туберкулез және туберкулез жағдайларын диагностикалаудағы жаңа әдісі. Ол тек туберкулезді қоздыратын микробтарда болатын арнайы заттарға тексерілетін адам ағзасының реакциясының анықтауға негізделген. Қолдану әдісі және дозасы. Препарат қатан түрде тері ішіне енгізіледі. Сынақ үшін туберкулезді шприц қажет. Ашылғаннан кейін препараты бар флаконды 2 сағаттан артық сақтауға болмайды. 0,1 мл дозасында тер ішіне енгізіледі. Диаскин тест нәтижелері. Теріс, күмәнді және оң болып бөлінеді. Теріс инфильтрация мен гиперемияның толық болмауы немесе 2 мм-ге дейін болған кезде. Күмәнді инфильтрациясыз гиперемия болған кезде. Оң, кез келген көлемдегі инфильтрат болған кезде. Диаскин тест нәтижелері. Диаскин тест бойынша норма реакцияның толық болмауы болып табылады. Қызару немесе ісіну жоқ. Қорытынды. Диаскин тест құрамында ағзаға зиянды заттар жоқ. Қолданыста болғанына 100 жылдан асқан манту сынамасымен салыстырғанда, диаскин тест диагностиканың дәл нақты анықтауда анағұрлым жоғарғы дәрежеде заманауи сынама болып есептеледі. Манту сынамасы сияқты диаскин тесті білекке терішіне салынып, нәтижесі 72 сағаттан кейін тексеріледі. Назарларыңызға рахмет!